Мен осыдан 3 жыл бұрын врачтардың қойған маған деген диагноздары қорқынышты болды, соны айтқым келеді. Киста деді, миома деді, женский жақта эндометриоз деді, сосын майда-майда кисталарменен миомалар қаптап кеткен деген сондай диагноз қойды. Содан одан да сұрақсы, маммографиядан өткен кезде маған сол жақ неңізде, төсіңіздің сол жақ бөлігінде без бар деді. Содан әбжідік, жыладық, үй ішімізбен қорқтық, емделдік, біраз жерлерге барып қайттым, Бішкекке барып көріндім, Алматыға бардық, Түркістаннан, Шымкенттен ем алдық, бірақ барлығы результат нашар, өте нашар деген қорытынды болды. Енді айтайын дегенім, Мерейлім ханымның ұсынысы бойынша осы Мерин Хилс өнімдерінен ретамарин А спирулинаны қосып іштім. Содан осы өнімдерге деген мен қызығушылығым артты. Бұрыннан хронический зобым болатынтұғын, оған йодим келп алып берді. Осы Мерейлім ханымның ұсынысы бойынша алып, қандай нәтиже алдыңыз? Бұрын деген мен водолазка кие алмайтынмын, мынадай мойны жабық киімдер кисем түн шығатынмын. Қазір емін еркін киемін. Кейін диагнозымды врачтар қойды қайтадан, көрінген кезінде, УЗИ-дан өткен кезінде маған ең қуаныштысы сіздегі миомалар кеткен, үлкен миомаңыз сол бойында қатып қалған деді, кисталарыңыз жоқ болып кеткен деді.